Менде осы Ерген деген досым бар осында. Атпен айналса тойға қатысы жоқ палуан жігіт. Батыр бәріміз сол неде көкпарда танысқанбыз. Інісінің тойы болатын болды. Былтыр ма, алдыңғы жыл ма? Августтың ортасында 18-і, 17-сі, помню сондай. И мен оған баға айтпаймын. Сосын осылай 300 000 теңге. Берейші деді. Мен енді үйіне барып тамағын жеп, шайын ішіп жүрген адам ғой. Жоқ, бауырым, мен ставкам 800 000, миллион деп тұрмайсың ғой. Жақсы бауырым, мен дым керек емес деген оған. Дым керек емес деген по идее. Араласқанда бала кезіммен араласпаймын, осылай 1-2 жылдықтан танысқан, бірақ андай от души бала да. Шынайы андай өтірік араласпайды адаммен. Жақсы, отбасымен сондай күшті кісілер. Басқарып берсем, жақсы басқарып берейін дедім. Бұл историяны бүкілі біледі негізі. Бүкіл организаторлар біледі еще. Қандай организатор бар, бүкілі біледі. Кәдімгі үлкен тема болған. И Ақтаудан бір кісі Айбекке звондайды. Ақтаудан. Амансың ба балам деп. Аман, ассалаумалейкум. Ақтаудан соғып тұрмын ғой дейді. Жақсы. Короче, мен қызым бар дейді, сол қызым Сабыржан, жалғыз қызым Сабыржан ұзатуымда болсын. И жаңа Ергеннің бір әшкісінің тойы, Мергеннің, Ерген дей берем. Мергеннің інісінің тойымен бірдей түсіптір. Бір күнде? Бір күнде. Сосын бағасы қанша деп, осылай Ақтауға осындай деп еді. Короче, мен 3 миллион теңге берем деді. Осылай айтқан. Маған тыңдатып отыр аудиозапись. 3 миллион теңге берем. Қазір 3 миллион ауда жүрем, шатыңа. Тойға келесің, басқарасын күшті өтсе, тағы 3 миллион берем.